Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейінің 140 жылдың атап өту аясында ғасырлар қойнауынан көрмесі ашылды. Экспозиция көнеден жеткен тарихи мәдени ел мұрасын, өткен ғасырдағы бабаларымыздың рухани материалдық даму деңгейін, қала тарихы туралы тың деректермен толықтырылып, 200-ге жоқ жәдігерді қамтиды. Жалпы бүгінгі көрмеміздің атауы ғасырлар қойнауынан. Атауы айтып тұрғандай, бұл бірнеше ғасырлардан көрініс беретін жәдігерлер осы көрмеде орналасқан. Көрменің негізгі мақсаты, жалпы өлкетану музейінің негізгі мақсаты қоғамға және тарихи сана қалыптастыру болып табылады. Көрме үш бөліктен тұрады. Көрмеде көшпенділер мәдениетіне, Семей қаласының тарихына тығыз байланысты жәдігерлер қойылған. Абай облысы аумағынан табылған Нұржар хан шайымы, Елеке сазды археологиялық қазбаларынан табылған жәдігерлер жайлы ақпараттық стендтер мен зергерлік бұйымдар жиынтығы, батырлардың қару жарақтарының үлгілері, өзге де құндылықтар көрермен назарына ұсынылды. Жиналғандардың назарын ежелгі сақ мәдениетінен хабар беретін шілікті алтын адамы өзіне аударды. Қаламыз тарихи қала, көне қала, бұл жерде ежелден ескі мәдениетті қалыптасқан, археологиялық мұрат асқасынан белгілі, арғы замандарынан жарқын ескерткіштер ашылған. Соның бірқатары да осы музей қорында жиналған, олар осы көрмеде тұр. Бүгінде соған куәгер болып отырмыз. Жақсы осындай игі істер жалғаса берсін деген тілек айтамын. Көрменің ашылуы құтты болсын. Жұртшылық қатысып көреді деген сенімдемін. Ғасырлар қойнауының көрмесі еліміздің шығыс өңір мекендеген ежелгі сақ тайпаларының мәдениетін, түркілердің қалыптасу кезеңі және тарихи мәдени тұрғыда дәуірлердің қалай алмасқаны жөнінде ақпарат беріп, өркениет дамуының үрдісінен хабардар қылады. Аружан Таубекова, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.